21 000 теңге бір айға бір балаға жетеді деп ойлайсыз ба? Әрине жетпейді. Не себеп жетпейді деп ойлайсыз? Енді бір балаға 21 000 теңге қалай жетуі мүмкін? Дүниенің бәрі қымбаттап жатыр. Балаларға даже бір екі күнге дұрыстап тамақ ішкізіп, киім кигізуге болмайды. Жетпейтін жетпейді, енді бірақ соны жеткізуге тырысады аналары. Даже не хватит, нет. Ну, много, памперсы стоят, как корм, все это много, 20 тысяч это мало, хотя бы минимум 80 тысяч надо. Аз ғой, балам, оның тамағы бар, кемі бар, памперсы бар. Нет, конечно, а с такими ценами, с такой жизнью, как можно прожить на эти деньги? Это просто нищенское существование будет. Жетіп қалатын шығар деп ойлаймын, енді одан көп бермейді мемлекет. Папамыз жоқ болып өстік қойып, бізге жаңағы христианское хозяйство деген жер бар, екі үш сиырды тауыққа дейін есептейтін күндері болды ғой олардың ше. Бермейді жайыңызге. Енді үнемдесе жетеді, неге жетпесін? Бәрі қымбат қой. Бәрі қымбат қой. Тамақ қымбат, үйге төлеген ақша қымбат, айлық жоқ, не ол 21 000 теңге деген.